оны адамдар құптап, сенде бірдеңке шығады екен. Соны 93-тің басында қой, Алматыға барып, мансабымды жеке ән шығылдырып, жеке композитор болып, сол өңкей сол республиканың кереметтерінің арасына кіріп көрейін деп, сол Алматыға көштім 94-те. Одан 95-те нені республикалық музыкальный вояж дейді ғой, музыкалық сапар деген, сол бір талғам сонда зор бұл бір байқау болған. Соған енді батылым барып, ағылшын тілінде орындаған әнімді айтып, сол жерде лауреат болдым, өзім таңғалдым. Лауреат болып тағы да көркем көрермендер симпатиясы дейді ғой, көрермендерге жаққан бір жүлдені тағы да алдым. Сол екі жүлдені алып, үлкен талпыныс салып, ары қарай одан көрінгісін басқа арналар шақырып, таспалар шығарып, сөйтіп көтеріп кеттік, қала бердік. Жарайды. Әр өнердің құлағынан ұстай жүріп, кейін келе әнші композитор болып, қос өнердің қос қанатынан ұстап, талаптанып келе жатқан талантты жастың бір екесіз. Ендеше әсем ырғақ, тәнті дауыспен халқын сүйіндіре түсу үшін қарын тойғызарлық қанағаттарды қайсы жақтардан іздестірген жөн? Біріншіден композиторлық дарын енді кейбір адамдарға көбірек беріледі. Өйткені мысалы Алтынбек Қоразбаев деген ағаларымызды алсақ, неғұр шыққан әні, қай шыққан әні болса да елдің көңілінен шығады мысалы. Сол сияқты өзі табиғаттан сол не беріледі. Және оны адам серпілісінен біліп, алдын ала сол қандай серпіліс болады, соны сезе білу керек. Сол жағынан мысалы осы әнді былай шығарсам, былай шығарсам, ол талғамсыз бірдеңке болмай, әйтеуір шыққан музыка емес, ол адамның жанын баурап алатын бірдеңке болу керек та, есінде қалатын да бір көргеннен. Сол меніңше талантпен қоса сол талғам да болу керек композиторда. Әннің өңдеуіне де байланысты. Кейде әп-әп-әп әнді өңдеуді, талғамсыз жасалған өңдеуді құртып жүруі мүмкін. Сол енді композитор сезімтал болу керек деп ойлаймын. Мына өнер сүйер өнерпаздардың өнерін ұштап өресін жетілдіре түсу жақтарында көңілді жүрген ойларыңызды ортаға сала кетсеңіз болар ма екен? Әншінің жылдан сайын талаптар өте күшейіп жатыр әншіге. Қазір мысалына MTV нелерді көрсек, тек әнші болып, болу жеткілікті емес. Тек әсем дауыс болған әрине жақсы, көрікті болғанда жақсы мысалы, бірақ оның үстіне қазір көптеген талаптар шығып жатыр. Биші болу керек әнші. Өйткені ана топтарды көрсек, қазір төрт жігіт, төрт немесе төрт бес қыз шықса, олар қимыл жасап шығады. Сондықтан әнші әрқашанда өз жағынан жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Ол күнде-күнде кешке арнайы бір уақыт билеп тұрады ма, немесе тағы да бір өзін жетілдіретін бір шаралар қолданады ма. Қазір тіпті шет тілдерді білуде бар жағынан өздеріне өз үлкен сынмен қарау керек деп ойлаймын. Көбірек тыңдау керек әнші, өзінің ана стилін табу үшін. Көптеген осы музыкалық өнім дейміз ғой қазір, оның бәрінде тыңдап сіңдіріп ішіне, қайсы өзіне жарайды, қайсы өзіне тән, еліктеу жағынан болса да ол елікті тыңдап өзінің бір бояу дейді ғой, сол өзінің ерекшелігін шығарады ма. Қазір енді дәуір жаңаланып, заман шыққан құсай дамып келе жатыр. Енді осы барыста көптеген енді өнер сүйер өнерпаздар тыңдарман халықтың енді көңілінен шығатын